Barşanızga selam. Masterclass'a hoş geldinizdir. Bugün 4-bürüştü korzinanın jasal jolunu körsetemin. Sizlerge nakti kanday materialdar kerek, sonu atap ötemin. Bizlerge en asnalın oyu, en bastısı bizge osunday ağaş kerek. Bu korzinanın astı boladı. Osunday mine 9-8 mm'dagın kalındıktağın alasız. Osunday bu ağaş yüzey ağaç deyip atalat. Кесілу жолы оңай, лобзикпен кесесіз, лобзиктің фотосын барын қаз осы жерге салып кетемін. Осылай лобзикпен өзіңіз де кесіңіз оңай болады, немесе жолдасыңызға кестіріп алуыңызға болады. Бұл жерде мен өзім 40-35 алдым. Сондай размерде 4 бұрышты корзинан жасаймын. Бұл ағаш асналмайы. Содан кейін корзинаның жанына, осылай жандарына ПВХ материалын алдым. Бұл ПВХ материалы жаңадан бастап жатырғандарға идеальный вариант. Себебі жаңадан бастап жатырғандарға тез жасалатын осындай жақсы ПВХ жақсы болады. Мына ПВХ-ны біздер осында степлердің көмегімен немесе осындай пистолет ыстық клеймен отырғызамыз. Бұның орнына siz ДВП-ны қолдансаңыз болады. Дәл осындай көлемде, размерде қиып-қиып аласыз, ағашқа бірге отырғызасыз. Негізі ағаш пен ағаш жақсы ұсталынады бірге, жақсы бекітіледі. Енді жаңадан бастап жатсаңыз, онда сізге осы ПВХ идеальный вариант деп айта алар едім. Осындай ПВХ-ны міне фьючерка қалыңдықта алдым. Осы қазір казинаны құрастырамыз. Жаңадай мен айттым ғой, степлермен осылай бекітеміз. Степлермен бекітеміз. Немесе осындай ыстық клеймен бекітеміз. Тағы да қайталап айтқан жатырған себебім, осы ПВХ-мен жұмыс жасаған жеңілдірек. Бірақ астынан ағаш алыңыз міндетті де. Себебі бұл корзинаның 4 аяғы болады. Сол аяғын шуруповермен, осындай шуруповермен саморезбен бекітесіз. Осындай аппарат сізде жоқ болса, осындай артёрткімен де саморезді аяғын бекітуге болады. Енді бізге осы основной нелерді айтты. Бізге осы корзинаны қаптауға осындай поролон материал керек болады. 2 сантиметрлік осындай көлемде қиып алдым. Бүкіл размерін барлығын астына видеоның астына жазып кетемін. Содан кейін поролон сыртынан біздің корзинамыз одан да әдемі болып тұру үшін осындай синтепон материалында қолданамыз. Сыртынан поролонның сыртынан қаптаймыз. Оның сыртынан осындай матаны аламыз. Мата қаптаймыз. Мен де осындай ұзындықтан өлшеп барлығын дайындап қойдым. Қараңыздар. Осындай дайындап қойдым. Қазір бұл корзинаның сыртын қаптаймыз. Содан кейін бізге фетр материал керек болады. Барлығын қазір видеода көрсетемін, қай жерге қолданатынымды. Содан кейін бізге әдемілеуге, сәнділеуге осындай гүл керек болады. Бұл гүл пион деп аталады. Өте әдемі ірі гүл. Осындай гүлді аласыз. Немесе басқа гүлді таба алмасаңыз, басқа гүлді қолдана беруіңізге болады. Сосын сәнділеуге осындай тесмалар керек болады. Осындай полужемчугтар керек болады. Тағы да басқа қандай материалдар осындай сәнділеуге өзіңіздің фантазияңызға байланысты қолдана бересіз. Мен сіздерге нақты осындай материалдар керек деп атап өттім. Ендеше кеттік 4-бұрышты корзинаны жасайтын боламыз. Зейін қойып, мұқият тыңдап үйреніп алыңыздар. Айтпақшы, сіздерге жаңа керекті материалдардың арасында айтуға ұмытып кеттім. 4 ножка аяқ керек. Енді біздер мына ағаш материалымызды, ПВХ-мызды алып, корзинамызды құрастырамыз. Алдыңғы жағына осылай етіп, әдемілеп, узор жасап қойдым. Клеймен бірден отырғызсаңыз болады, немесе степлерлап тастайсыз. Степлер қолданамыз қазір. Қараңыздар. Мен қазір степлер қолданып көрейін. Дәл реттеп аламыз. Мен жерге жасап отырған себебім, жерде жасаған өте ыңғайлы болады.
Енді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша столдың үстінде жасасаңыз болады. Мен үнемі жерге жасаймын отырып. Ал осылай ұстап тұрамыз қаттетіп. Қараңыздар. Қараңыздар, бекітіп тастадым. Әр жерінен осылай бекітеміз степлермен. Клик қолдансаңыз да болады, қолданбасаңыз да болады. Мен енді степлермен көрсетіп жатырмын сіздерге. Степлер сатып алғанша клеймен жасай берсеңіз болады. Бұның ішіне бітіп қалған екен. Төрт пешенен бекітіп шығамын қазір степлермен. Қараңыздар. Әр жерден бекіп шықтым, қараңыздар, мықты ұстап тұр. Енді мен сіздерге клеймен жапсырып көрсетейін. Осы жерден ысып тұрған клейді жапсырамыз. Жанына да жағып жүреміз клейді. Міне қараңыздар. Бір жағым клеймен жапсырдым. Клейде жақсы ұстап тұр. Степлермен жапсырылған жағы, мынау степлермен жапсырылған жағы, мынаға клеймен жапсырылған жағы. Енді клейді үнемдеймін десеңіз, клей өзіңізге керек болып қалады десеңіз, онда осы степлер сатып алыңыз, степлер жақсы вариант. Осылай бекітіп шығасыз. Енді мен степлермен бекітемін. Қараңыздар, біздің кардинамыздың основной дайын болды, қараңыздар. Мықты жақсы ұстап тұр. Енді бұның сыртын қаптайтын боламыз. Бізге мына синчефон мен өлшеп алдым. Бұл жерде мына кардинаның айтым ғой, асты 40-та 35-30 алсаңыз болады. Мына жердегі биіктігін 11 см етіп алдым. Ал мына поролонды 2 сантиметрге артығымен аламыз, сонда 13 сантиметр аламыз. Алдынан бастап, немесе жанынан бастап қаптай береміз. Ол бізге енді осы жерде клей керек болады. Клейдің көмегімен поролонды жапсырамыз. Осылай енді әр бір жерде жапсырамыз. Үстіңгі жағы шығып тұру керек осылай. Астыңғы жағын бір-бірдей етеміз. Не біздер поролонмен қаптап болдық. Енді сыртынан синчефонмен қаптаймыз. Ең алдымен қаптамас бұрын қараңыздар, мына алдыңғы жерін қараймыз. Осы жерде біздер үшбұрышты етіп қиып кетеміз. Себебі біздің поролонымыз осылай әдемі болып, ирелек болып, матаны жапсырғанда осылай түсу керек. Осылай қиып тастаймыз. Осылай тастап кеттім. Қазір матаны жапсырғанда түсу үшін. Енді бұның сыртынан осындай синчефонмен тағы да қаптап шығамыз. Синчефонды жаңа біздер бұның
Uzunluğu 11 santimetre bulan bolsa, paralonu 13 santimetre aldık. Al bunu 16 santimetre edip, paralondan da uzunluğu edip alamız. Клейдің көмегімен тағы да жапсырып шығамыз. Бұл корзинаның сыртын матамен қаптайтын боламыз. Матаның осындай енін 28-29 сантиметр аламыз. Ұзындығын енді бірінші былай өлшеп аламыз. Міне, тігіс жағын мен екі матаны осылай қосып бірге тігіп тастадым, ұзындығын етіп алып. Мен осы жерде міне қараймыз. Менің матам қараңыздар дәлдеп тұр. Кішкене чуть-чуть қиып тастауға болады. Тартып тұрып аламыз. Тартып тұрып алғанда кішкене чуть-чуть артықтау қиып тастаймыз ол жерін. Сосын матаны қолымыздың сосын матаны біріктіріп тігіп шығамыз. Бізге жіп қажет болады. Машинка болса, машинкамен тігуге болады. Машинкамен тез болады, иә. Қараңыздар, осылай деп тігіп алдық. Енді осы корзинаның сыртынан кигіземіз. Мына екі тігіс жағын, менде екі тігіс болды, себебі менің матам қысқа болды. Сондықтан екі тігіс жағын жанына жібереміз. Сізде бір рет тіксеңіз, онда тігіс жағын арт жағына жібересіз, иә? Осылай деп кигіземіз. Мына кигізіп алдық. Енді астыңғы жағын тартып тұрып істейміз. Астыңғы жағын сіз клеймен жапсырсаңыз болады, мына шет жақтарын ағашқа жапсырасыз, немесе осындай менің сияқты степлермен жапсырсаңыз болады. Енді мен степлермен жапсыратын боламын. Мына екі шетін дұрыстап аламыз. Жақсы болады. Оңай болады, иә. Мен бекітіп алдым, енді қалған жақтарында бетіне бекітеміз. Қараңыздар, біздер степлердің көмегімен астық жағын бекітіп шықты. Енді осылай матаны тартып отырып, ішке қарай степлермен бекітеміз. Осы жерде бізге де улы шығу керек, иә. Степлермен бекітеміз. Тақап тұрып бекітеміз. Жоқ, жағында осылай тартып отырып бекітеміз. Міне қараңыздар. Осылай степлерлеп тастай береміз. Енді мен жағын тартып степлер аламыз. Корзинамызды қаптап болды. Енді мына артық матаны осындай қырықтықпен кесіп тастаймын, немесе қайшымен кессеңіз болады. Менде осы ыңғайлы осыны кесіп тастаймын.
artık şeylerim. Artık tartkanda artık mata kaladı berde. Sonuçtan artık şeyim kesip tastayımız. Tastadı. Şimdi iş şahın kaptağı osunday mat alamız. Kıska yetip alamız. Razmerin karazlarını jetpeytir o ya. Bu mata sozlatındıktan kışkene sel kulemini azaytıp alamız. Şimdi osunday 4 şahınan stepler alıp tastayımız. Birinci. Şanan bekittik. Endi kalan yerlerini tartıp oturup steplerlerimiz. Şimdi kaptap tastadı. Şimdi artık yerin matalarını kırıp tastayız. Mine olsay, nam yerlerin barlığı hazır osunday tesmamen jabıladı. Mine. Bizden korzinamızın 90% dayın desek bolat. Şimdi bizler astına fetr japsırıp tastaymız. Fetrde dalme-dal etip alamız. Mesela 40-35 bolsa 40-35 etip alamız fetrde. Menden mal ülkenden kız ölçü alamız. Şimdi fetrimizde japsıratın bolamız şimdi. Emin japsırıp tastaysız. Ağaşka stepler alın gerek. Asıkpay. Bir de etip koyun olamız. Астын степлерлады. Аяғын соңынан қондырамыз. Аяғын, ножкаларын. Енді мына жерге іш жағына тесма жапсырып шығамыз. Осындай қалыңдығы 1 см-дан жоғары болу керек. Міне біздер тесмамызды жапсырдық. Енді мына жеріне жүмшік жапсырамыз. Осындай тесма жапсырады, мына жерге пол жүмшік деп аталады. Осы жерге алдына осылайынан жапсырсақ болады, немесе түгелдей жапсырсақ болады. Алдымен қиып аламыз осылай ұзынын. Осындай метражный пол жұмсы қалсаңыздар болады.
Kızlar karanızlar, yendi korzinanın 4 ayağını bekitemiz. Osınday samarı şigeler gerek bolat. Artvertkinin kömegimen 4 noşkını bekitip şığamız korzinalarga. Korzinaga noşkını bekitu öte oñay. Karasañızdar mine videoda men özim bekitip jatırmın. Eşkanday yer adamnın kömegi kajet emes. Özünüz de bekite alasız. Осылай мен барлығы тез-тез екі саморезден қолданып, ножкаларын бекітіп тастадым. Артеткінің көмегімен бекіттім. Қараңыздар, мен жақсы ұстап тұр. Жақсы бекітілді. Дәл осылай сіздерде корзина жасайтын болсаңыздар, аяқтарын өздеріңіз бекітіп алсаңыз болады. Қалған аяқтарды да дәл осылай бекітіп шығамын. Мінекей корзинаның 4 аяғын бекіттім, жақсы бекітілді. Көріп тұрғаныңыздай видеода дәл осылай шықты. Мінекей менің әдемі-әдемі өте керемет корзиналарым дайын болды. Сәукелесімен бірге жасадым. Осыларды мен тапсырысқа жасаған болатынмын. Қараңыздаршы, өте әдемі шықты. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша түрлі-түрлі фантазияларыңыз бойынша әдеметіп безендірсеңіз болады. Мен осы күміс түсті тесмаларды алып қолдандым. Өте әдемі шықты деп ойлаймын. Клиентке қатты ұнады. Алғысын жаудырып жатыр. Осылай менің мастер-классыммен корзиналарды жасап үйренсеңіз болады. Сіздерге мастер-класс ұнаса, каналыма тіркеліп алыңыз, лайк басыңыз, комментария жаза кетіңіз. Сау болыңыздар!